Стойканың Audi 100 C4 2.6. Соның стойканың ішіндегі амортизаторды айырбастау. Алдыңғы шопыр жақ, сол жақ болады. Бірінші мынау астындағы мына жерде амортизатордың мынандай қақпағы бар. Мынаны бұрап аламыз. Мынандай газовый кілтпен қосатып домкратпен көтеріп, көтерген кезде мынау жоғары крыло көтеріледі да, мына жерде пружина ашылады кішкене. Ыңғайлы болады. Енді мынау опораны шолпын алып суырып аламыз бері қарай. Енді стойка бос қалды. Ар жағын етпе. Телефон шығасың. Ана деймін. Тығыз болып тұр. Біраз алынбаған. Міне амортизатор. Мынандай болады. Не істемей қалған. Мен мынаны алу керек. Апарайын. Істемей қалыпты? Қатты. Жұмсақ па? Алдынікі қатты болады ғой негізі. Басып көр. Мен қолыма шығып тұр. Бас. Істемей қалған. Жаңаны көреміз. Жаңа амортизатор. Мынаны тартып көр. Тартылмайды. Қатты. Тартайын. Бас көрсет. Қатты бос. Қалай дейін сол? Не, амортизатор негізі қымызды пісетін көбі. Соның системасы. Мынада кішкентай ғана тесік болады, сол май өтеді әрі-бері. Көбі сияқты. Амортизаторды бірінші ойлап тапқан қазақтар деймін.